Сенат фонограмманы ескерту мен сахна мәдениетін сақтауға міндеттейтін заң жобасын қабылдап президенттің қол қоюына жіберді. Енді концерт туралы жарнама мен билеттерде фонограмма қолданылатыны туралы ақпарат болуы тиіс. Сондай-ақ мәдениет мәселелері бойынша заң жобасында сахнаға мас күйінде шықпау, бейәдеп қылықтар жасамау, балағат сөздері бар әндерді айтпау туралы нормалар да бар. Концертті қызметті реттеу мен жүйелеуде құжат нормаларында нақты көрсетілген. Енді билетін сатып кешті ұйымдастырмағандар да жауапқа тартылатын болады. Заң бойынша әзір фонограммаларды толық бастарта алмаймыз. Әзірге өкінішке қарай, өйткені біздің кейбір техникалық себептерге байланысты, ол залдарға байланысты. Бірақ ол әнші жаңа концертті ұйымдастыратын әнші көрерменге өзінің жаңағы фонограмма қолданатын алдын ала хабарландыру керек. Егер ол нормалар орындамайтын болса, оның да өзінің жауапкершілігі заң жобасында қарастырылып отыр.